Облыстағы әрбір емдеу және алдын алу мекемелерінде отбасын жоспарлау кабинеттері бұрыннан жұмыс істейді. Ал Тереңөзектегі аудандық емханада жақында денсау бала бөлмесі ашылды. Алмагүл Мамыраева осы бөлімшенің медбикесі. Қызметке кіріскеніне көп бола қойған жоқ. Әсіресе жас маман екі жасар айбынның тілін тапқандай. Түрлі ойыншықтармен ойната отырып, баланың өсіп жетілу деңгейін байқады. Екі жас пен бес жас аралығындағы балаларға патронаж жүргізіледі. Жасқа қарай баланың ойнауы, тамақтануы барлығы талқыланады. Даму деңгейі жақсы, өлең айта алады, билей алады, санай алады. Бұл кабинетте қазір біз келген кезде алдымызда жаз айында жаңа балдардың қалай тамақтану туралы, олардың қандай тағам жегенде, яғни іші кететіндігі туралы пайдалы кеңестер алып шығып бара жатырмыз. Алмагүлдің қабылдауында күніне 6 бала болады. Сондай ақ мұнда жүкті әйелдерге кеңес, аймақтық медбикелерге дәріс беріледі. Мақсат ана мен бала денсаулығын нығайту. Мен Қызылорда медицина колледжін бітірдім, және де белгілі уақыт аралығында жұмыссыз үйде отырдым. Елбасымыздың жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын жүзеге асырылып жатқанын естіп, мен өзім қатысып көрсем қалай болады деген ойға тоқтадым. Мен өз мамандығымнан қайта даярлаудан өтемін деп шешіп, яғни жалпы медбикелік технологиядан қайта даярлауға өтініш қалдырдым. Сырдария ауданында биылдыққа тағы 100 адам әлеуметтік жұмыстарға тартылмақ. Олардың дені қазір кәсіптік лицейде оқып жатыр. Әсіресе ауыл шаруашылық мамандықтарын игерушілер көп. Ал 17 жасар Серікбол жақында дәнекерлеуші сертификатын алады. Осы мамандық бітіргеннен кейін мамандығыма сәйкес жұмысқа тұрамын. Құдай қаласа, темірден түйін түйген шебер болып шығамын. Енді осы өңірде жұмыспен қамтудың 4-ші бағыты қолға алынады. Мәселен, Шаған ауылында ауылішілік жолдар мен әлеуметтік ғимараттарды жөндеу жобалары қаржыландырылмақ. Сырдария ауданындағы игілікті істердің бір парасы бұл. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы Сыр өңірінде жұмыссыздық мәселесін оңтайлы шешуге септігін тигізуде. Мәселен, Сырдария ауданында жыл басынан бері 100-ге жуық адам екі қолға бір күрек тапты. Солардың бірі ауыл мергері Алмагүл Мамыраева. Бағдарлама бойынша кәсіби біліктілігін жетілдірген жас маман жақында тұрақты жұмысқа орналасты.